Кешегі түрікте Шымкент қаласында 4 жол апаты тіркеліп, соның салдарынан 3 адам зардап шекті. Сондай жол көлік оқиғалардың бірі 90 көшесінің бойында Елшібек Батыр көшесіне жақын жерде орын алды. Осындағы ескі қорымға жақын жерде сағат 7:30 шамасында Kia және Mitsubishi жол талғамайтын көліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, Астанадан келген Kia көлігі 90 көшесінің бойымен Қазбекте көшесіне қарай бет алған. Сол кезде қарсы беттен келе жатқан Mitsubishi көлігі кенет жолдың ортасында бұрыла салыпты. Қатты келген Kia көлігінің жүргізушісі көлікті тежей алмай қалып, джиптің артынан соғады. Соның салдарынан Mitsubishi жолдың шетіндегі бөгеттен асып түсіп, арыққа құлады. Бұл көлік сол жерде тұрған газ тарату құрылғысын соға жаздады. Жол апатының кесірінен жарақат алған бір адамды жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кетті. Оқиға орнына келген жол патрульдік полициясының қызметкерлері көлік кептелісін болдырмау үшін қозғалысты реттей бастады. Айта кету керек, бұл апаттан Kia жеңіл көлігі қатты қирады. Тәртіп сақшылары оны алып кету үшін оқиға орнына эвакуаторда шақырды. Тағы бір ірі жол апаты түнгі сағат 10:30 шамасында Рысқұлов даңғылы мен Бауыржан Момышұлы көшесінің қиылысында орын алды. Самал автовазалының дәл алдында Мерседес және Тойота көліктері соғысып қалған. Күшті соққыдан Тойота көлігі жолдан шығып, дәріхананың түбіне дейін бірақ жетті. Мерседес көлігін әйел кісі басқарған екен. Куәгерлердің айтуынша, бұл Мерседес көлігі Тельман жақтан келіп, Рысқұлов даңғылы бойымен кері қарай бұрылмақ болған. Сол кезде неміс көлігі Самал базар жақтан даңғылдың бойымен тіке келе жатқан Тойота көлігін өткізіп жібермейді. Сөйтіп екеуі соғысып қалған. Бұл кезде бағдаршам жұмыс істемей тұрған болатын. Соққының кесірінен Мерседестің жүргізушісі аздап жарақат алды. Оған оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлері алғашқы көмек көрсетті. Екі көлік те едәуір материалды шығынға ұшыраған. Қазіргі кезде қай жүргізушінің кінәлі екенін полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Мақтарал аудандық ішкі істер басқармасының қызметкерлері есірткі затын заңсыз алып жүру фактісін әшкереледі. Тәртіп сақшылары 26 жастағы жергілікті тұрғынның әрекеті күдік тудырған соң оны тоқтатады. Тінту барысында тәртіп сақшылары сезіктінің бойынан қол басындай түйіншекке оралған есірткі затын табады. Сот сараптамасының нәтижесінде бұл есірткі затының салмағы 200 граммнан асатын көкнәр екені анықталған. Қазіргі кезде күдікті қамауда жатыр. Айғақты зат тәркіленіп алынып, тергеу ісі қозғалған.